Ассалому алейкум, қадірлі футбол ішқуазлары, сіз Сардор Влогс каналын тамаша қылмақтасыз. Видеоға лайк, подписка түгімесіні басып қойшыны ұнытмайын. 2021-нің 29-ші ноябрь күні болып өткен алтын топ барасымыздан лайфалар сізге. Мында көрішіңіз мүмкін Лионел Месси өз ойлы азиялары білан тәшіріп бүйірмекті. Бүгінгі кеченің асаси қақраманы болген алтын топлар алып келінмекті. Hamda 2020-2021 yilining eng yaxshi yosh futbolchisi sovriniga Pedri nosib ko'rildi va sovrinni topshirish marosimi va bugungi kechaning asosiy qahramonini kutib olamiz. 2020-2021 yil oltin to'p sohibi Lionel Messi. Unga sovg'ani o'zining yaqin do'sti Luis Suarez topshirmoqda. U shu vaqtga qadar 6 oltin butsa 6 oltin to'p sohibi edi. Bugungisi bilan 7-chi oltin to'pni qabul qilib oldi. Sobiq Barselona bugungi kunda PSG klubi a'zosi va top 10-talikka e'tibor qaratishingizni so'raymiz. Үшінші орында Жоржиньо, үшінші орында Роберто Левандовски, бірінші орын Лионел Месси. Дүниенің ең яқшы дарвазапаны Джанлуиджи Доннарумма. Хамда дүниенің ең күшлі хүжімшісі ұнуаныға Роберто Левандовски лайық көрілді. Juda katta ehtimollar bilan o'ylagan insonlar Lewandowski oltin to'p sohibi deyishi mumkin edi, lekin Messi baribir Messi bo'lib chiqdi.